говорила, скорее бы моя сдохла. Господи, сохрани. Шәмші Қалдаяқ көшесінде гүл салондары жетерлік. Нөмірі 27-ші үйдің маңында 5-1-де салон орласқан. Соған қарамастан атылған көшеде жаздай бау-бақшаларында өскен гүлдерді қиып әкеліп, саудалайтын бағбандар азаймайды. Мұндағы бақша гүлдерінің бағасы 1000 мен 1500 теңгенің аралығында. Күн қарғатпай осы жерге жиналатын гүл сатушылардың қызметі тұрғындардың қытығына әбден тигенге ұқсайды. Бүгін тұрғындар наразылыққа шықты. Олар сатушыларды «бізге тыныштық бермейсіздер». Жүргіншілер жолына жайғасып отырғандарыңыздың өзі бізге кедергі деп кінәлайды. Постоянно здесь шум, крик. Гүл сатушылары осы жерден шықпай түсінбей ақ қойдым. Қаншама базарлар тұр. Мәселен, тұрғындар қалашығы базары. Сол жерге неге бармайды? Ол базардан гүл таппайсың. Үйіміздің қасында онсыз да білдей 5 гүл салоны тұр. Бәсекелестік деген жоқ па? А мы пенсионеры вот выращиваем своими садовыми цветами. Менің зейнетақым өте аз. Ауырғанда дәрі алып ішуге де жетпейді. Сондықтан бақшамдағы гүлдерді сатып күнелтуге тура келеді. Ал мына жерді ластайсыңдар дегені жылған. Бірде бір сабағын түсірмеу үшін сырттарын арнайы қағаздармен әсемдеп қойдым. Тұрғындар осы мәселені шешу үшін биыл жергілікті әкімдікке үшпеу хат жолдапты да, енді жауабын күтуде. Заңсыз көше саудасы тыйылса, тыныштық орнайды, әрі көше таза болады. Келіп кетуші көліктер азаяды дейді тынышы қашқандар. Салық төлегісі келмейтін сатушылар үйлерінде отырсын. Әйтпесе жаз бен қоңыр күзге дейін құлағымызға тыныштық жоқ. Осы жазда шыдамай әкімшілікке хат жаздық. Заңсыз сауда тыйылсын деп жауап күтіп отырмыз арызымызға. Демалайық десек шулап мүмкіндік бермейді. Сатып алушылар келген соң шу болады ғой. Әркез терезе жауып отырмайсың ғой жаз мезгілінде. Наразылыққа шығушыларды гүл сатушылар санының күн санап көбейіп бара жатқаны одан сайын ызаландырып отыр. Сондықтан далада сауда жасақсы келетіндер үшін арнайы сауда сөрелері қойылсын деп талап етуде. Әзірге үйлерінің маңын меншіктеген сатушылардың әрекетіне көз жұмып қарауға мәжбүр. Жұлдыз Мерханова, Алексей Оразов, Тәулік.